Білместің 5 сынып оқушылары, бұл сабақта біз сіздермен English Class 5 Students Book Unit 6 Report атты сабақтағы жаттығулардың жасалу жолымен және жауаптарымен таныс боламыз. Page 75, 75 бет. Сабақты бастамас бұрын басқа да пайдалы сабақтарды жіберіп алмау үшін осы каналға тіркеліп, егер сабақ пайдалы болса, видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Now let's begin our lesson. Сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыз report, яғни есеп деп аталады. Бүгін біз сіздермен language report, яғни тіл үйренуге байланысты өзіңіз туралы мәлімет жазуды үйренетін боламыз, немесе біреу туралы. Exercise 1. Look at the questionnaire and read the report. Төмендегі сауалнамаға қара және де есепті оқы дейді. Бұл есеп туралы айтып тұр. Қазір осы мәтінді оқып отыратын боламыз. What are Mehmet's answers to questions 1 to 10 in the questionnaire? Осы мәтінді оқып аударып болғаннан кейін барып, мына сауалнамаға сәйкес Мехмет Садиктің жауаптары қандай болды? Сол сұраққа жауап беруіміз керек. Let's read and translate the text. Yes? Language report Mehmet Sadik. Бұл мәтін Mehmet Sadik туралы екен. Mehmet studies at school in Antalya, Turkey. Mehmet Түркияда, Анталияда мектепте оқиды. His native language is Turkish, but he also speaks some German and English. Оның ана тілі түрік тілі, бірақ ол сондай-ақ неміс және ағылшын тілінде сөйлейді. At school, Mehmet studies 3 hours of English and he does 2 hours of homework. Мектепте Мехмет ағылшын тілін 3 сағат оқиды және де үй жұмысын 2 сағат орындайды. He likes listening, learning vocabulary and watching DVDs, but he doesn't like speaking and acting. Оған тыңдалым, жаңа сөзді көрген ұнайды, бірақ оған айтылым және де қойылым қою ұнамайды. He sometimes watches DVDs in English, but he never listens to English music. Оған кейде ағылшын тілінде видеолар көреді, бірақ ол ешқашан ағылшын тілінде музыка тыңдамайды. He thinks that his English is okay, but he wants to improve his speaking, pronunciation and writing. Оның ойынша, оның ағылшын тілінің деңгейі жақсы, бірақ ол өзінің айтылым, дыбысталу және де жазылым деңгейін дамытқысы келеді дейді. Енді осы бойынша сұрақтарға жауап беретін болсақ, сауалнамадағы. Яғни сізді байқасаңыздар, сіздің есептеріңіз 3 бөлімнен тұру керек. Бірінші бөлімде не айтамыз? Where do you go to school? Сіз мектепке қайда барасыз? Yes? Mehmet, I go to school in Antalya, Turkey дейді. Next, second, what is your native language? Сіздің ана тіліңіз қандай? My native language is Turkish деді. Сіз өзіңіздің жүрген, мысалы, қазақ тілі болса, my native language is Kazakh дейсіз. The third, do you speak or understand any other languages? Сіз басқа бір тілде сөйлеп түсіне аласыз ба? I speak some German and English. Next, the fourth, how many hours a week do you study English at school and at home? Аптасына қанша рет ағылшын тілін оқисыз және де үй жұмысын орындайсыз? I study 3 hours at school and 2 hours at home. Yes. Next, the fifth. When you study, which 3 of these things do you like most? Сіз қалай оқисыз дейді, және де мына төмендегі берген дағдылардың қайсысы сізге ең ұнайтыны? I like listening, learning vocabulary and watching DVDs. Next, the sixth. Which things don't you like? Қандай іс-әрекеттер сізге ұнамайды жоғарыдағы? I don't like speaking and acting. The seventh. How often do you watch TV programs or DVDs in English at home? Үйде қаншалықты жиі ағылшын тілінде телебағдарлама немесе видео көресіз? I sometimes watch DVDs in English. The eighth. How often do you listen to English music? Қаншалықты жиі ағылшын тілінде музыка тыңдайсыз? I never listen to English music. Next, енді 3-ші бөлімге келдік. Do you think that your English is... Сіздің ойыңызша сіздің ағылшын тілі деңгейіңіз қандай? Very good, жаман емес. Okay, жақсы, quite good, кішкене жақсы, very good, өте жақсы дейді. I think my English is okay дейді.
The tense. What do you want to improve? Сіз қандай қасиетіңізді дамытқыңыз келеді, қандай дағдыны мына жерден таңдасаңыздар болады. Бұл жерде біз Мехметтің ойынша I want to improve my speaking, pronunciation and writing деді. Next exercise 2. Study the key phrases and rewrite them with your information. Change the words in green if necessary. Мына тапсырмада сіздерге тапсырма белгілі бір досыңызды аласыз. Сол бойынша өзіңіз сөйлем құрастырасыз. Жасылмен берген сөздердің орнын ауыстырсаңыздар болады. Мен бұл жерде қыз деп алдым. Сіз досыңыз ұл болса, ұл деп алсаңыз болады. He, his деп. Her native language is Kazakh. Оның несі? Ана тілі қазақ тілі. She does 3 hours of homework. Ол үй жұмысын 3 сағат орындайды. She thinks that her English өте жақсы. She wants to improve her speaking. Ол өзінің айтылым дағдысын дамытқысы келеді. Next exercise 3. Complete the rules. Then find examples in the text and in the questionnaire. Төмендегі ережені мына жоғарыдағы сөздермен толықтырып, мысалдарды сауалнама мен мәтіннен тап дейді. The first. Use capital letters at the beginning of the sentence. With. Біз қай уақытта сөздерді бас әріппен жазамыз. With names, yes, адамның есімдерімен. Pauses. With names. Countries, nationalities and languages. Яғни біз қандай сөздерді бас әріппен жазамыз. Адам есімдерін, ел атауларын, ұлт атауларын және де тіл атауларын. Next, use commas in pauses and for lists. Үтір, комма дегеніміз үтір. Үтірді қай уақытта қолданамыз? Пауза, яғни үзіліс жасаған кезде және де белгілі бір заттардың, яғни бір-біріне ұқсайтын заттардың тізімін айтқан кезде, yes? Use a full stop at the end of the sentence. Full stop дегеніміз нүкте. Нүктені сөйлемнің аяқ жағында қоямыз. Use a question mark at the end of a question. Енді сұрақ белгісін сұраулы сөйлемнің аяғында қолданамыз. Енді осыған сәйкес қандай мысалдар болды бізде? Capital letters бас әріппен. At school, beginning of a sentences, сөйлемнің басы, Мехмет адамның аты, Turkey ел атауы, Turkish ұлт атауы, English тіл атауы. Next. Commas үтірлер. At school, Mehmet үтір. He likes listening деп, яғни бұл тізім. Learning vocabulary and watching DVDs деген сияқты. Next. Full stop нүкте. He never listens to English music, сөйлемнің аяғы. Question mark сұраулы сөйлем. Where do you go to school? Сен мектепке қайда барасың деген сияқты сұраулы сөйлем екен. Next, exercise 4. Follow the steps in the writing guide. Жоғарыдағы төмендегі берілген жоспарға қарай отырып, өзіңіз Мехмет сияқты өзіңіз туралы, немесе досыңыз туралы есеп жазу керек. Мен бұл жерде кейіпкердің атын Арман деп алдым. Арман өзгертсеңіз болады досыңыздың есіміне сәйкес. Арман studies at the school in, яғни мына жерде қаланың атауын жазасыз. In Kazakhstan. His native language is Kazakh, but he also speaks some Russian and English. Оның ана тілі қазақ тілі, бірақ ол сондай-ақ орыс және де ағылшын тілінде сөйлейді. At school, Arman studies 3 hours of English and he does 3 hours of homework. Мектепте Арман 3 сағат ағылшын тілін оқиды және де 3 сағат үй жұмысын орындайды. He likes reading, speaking and grammar, but he doesn't like listening and writing. Оған оқылым, айтылым және де грамматика ұнайды, бірақ оған тыңдалым мен жазылым ұнамайды. He often watches films and listens to music in English. Ол ағылшын тілінде жиі фильмдер көреді және де музыка тыңдайды. He thinks that his English is very good, but he wants to improve his listening and writing. Yes? Оның ойынша, оның ағылшын тілі өте жақсы, бірақ соған қарамастан ол өзінің тыңдалым және де жазылым деңгейін дамытқысы келеді деп жаздым. Біз осымен 75-ші беттегі жаттығулардың жасалу жолымен және жауаптарымен таныс болдық. Келесі сабақта кездескенше, goodbye.